Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен біргемен Бахтияр Хамид. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың биылғы жолдауында ел экономикасын дамытуға бағытталған бірқатар ауқымды міндеттер бар. Хабарымыздың бүгінгі санда сол міндеттердің биігінен қалай көрінеміз деген сауал төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Студия қонағы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, Нұр Отан партиясының парламенттік фракциясының мүшесі Нұртай Сабилянов. Нұртай Салихұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қадірменді телекөрермен қауым, естеріңізге саламыз. Бүгінгі тақырыбымызға қатысты қояр сауалдарыңыз болса, экрандарыңыздағы біздің ғаламтордағы мекенжайға жолдай аласыздар. Нұртай Салихұлы, енді ең алдымен осы жолдауға қатысты ой пікіріңізді білгіміз келіп отыр. Жалпы осы елбасының стратегиялық құжатында жаныңызға жаққан ең басты жаңалық қандай? Жалпы елбасының халыққа арналған жолдауының биылғы ерекшелігі ол бүкіл осы Қазақстандағы әр саланы қамтыды. Оның көптеген мәселелердің шешу жолдарын көрсетіп берді. Және де мына қабылданған Қазақстан 2050 жылға арналған Қазақстанның стратегиясының жаңағы жүзеге асырудың жаңа бағыт-бағдарларын белгілеп беріп отыр. Нақты тетіктер көрсетілді. Енді біз осы жолдауды бірігіп, бірлесіп жүзеге асыруымыз керек. Парламент мәжілісінде осы елбасымыздың жолдауын жүзеге асыруға арналған нақты іс жоспар жасалынды. Заңдар дайындалып жатыр. Депутаттар осы жолдау аясында жұмыстарын бастап кетті. Енді болашақта мен ойлаймын, елді мекендерге халыққа барып, біз осы жолдауды қарапайым тілде халыққа түсіндіріп беруіміз керек. Одан кейін ары қарай жүзеге асыруды қамтамасыз етуіміз керек деп ойлаймын. Түсінікті. Енді осы жолдаудағы нақты экономикалық мәселелерге, міндеттерге ойыссақ, биыл үкіметке осы экономика өсімін 6-7% деңгейінде қамтамасыз ету мақсаты жүктелді. Сіз енді осы қаржы және бюджет комитетінің мүшесі ретінде, экономист ретінде осыған қалай қол жеткіземіз деген сұраққа қалай жауап бересіз? Елбасымыздың жолдауында экономиканың саласына да нақты тапсырмалар берілді. Ол үкімет мына жаңағы өзіміздің экономикамызды дамытуды қамтамасыз ету мәселесі болатын болса, оны қалай жүзеге асыру жолдары да бұнда көрсетілді. Алдымен жалпы мына Қазақстанда жалпы өнім өндіретін, жаңағы өнім шығаратын, товар шығаратын жақсы біз кәсіпорындарды құра білуіміз керек. Ол кәсіпорындарды құру мына қабылданған инновациялық индустриялық бағдарлама аясында жүргізілу керек. Қазір елбасымыз екінші 5 жылдықты бастауды қолға алуды тапсырып отыр. Енді бұрын кеткен кемшіліктер болатын болса, оны біз қазіргі кезде алып тастауымыз керек. Және де басым бағыттарды, маңызды бағыттарды біз қолға алуымыз керек. Яғни кәсіпорын ашып, ертең ол жабылып қалмау керек. Немесе кәсіпорын бір уақытта ғана жұмыс істеп, одан кейін ол жұмысын тоқтатпау керек. Ол бәсекеге қабілетті өнім шығаратын және экспортқа өнім шығаратын, товар шығаратындай кәсіпорын болу керек. Осы бағытта жұмыстар атқарылу керек деп ойлаймын. Үкімет ұлттық банкпен бірлесіп осы 2014 жылдың 1 маусымына дейін қаржы секторын дамытудың 2030 жылға дейін бағытталған кешенді жоспарын, бағдарламасын әзірлеу тапсырылды. Енді өз ойыңызша бұл бағдарламаға ең алдымен қандай мақсаттар ену керек? Жалпы мына қаржы секторын дамыту қазіргі кезде расында да бір өзекті мәселе болып отыр. Елбасымыз өз жолдауында да тапсырды, 2030 жылға дейін қаржы секторын дамытудың кешенді бағдарламасы. Осының алдында 2010 жылы мына қаржы секторын дамыту туралы бізде концепция ол қабылданды, ол жүзеге асты. Енді мына қазіргі кезде экономика дамып жатқандықтан мына әлемдік экономиканың дамуы осыған байланысты біздің де қаржы жүйеміз, қаржы секторымыз осыған сәйкес келу керек. Қазір көптеген қордаланып қалған мәселелер бар қаржы секторында. Оның біріншісі мына банк, екінші деңгейдегі банктердің жағдайы. Банктердегі қазіргі кездегі 30% берілген кредиттер, несиелер қазір қайтарылмай жатыр. Яғни қайтарымсыз несиелердің мәселесін шешу. Яғни қазіргі таңда 3,7 триллион теңге көлемінде несие қайтарымсыз болып отыр. 25 миллиард доллар біздің экономикамызға жұмыс істемей отыр. Міне осыны қалай шешуіміз керек, нақты жолдарын айтуымыз керек. Екінші, мына банктердің
жалпы мына бизнеске, кәсіпкерлерге беретін несиелерінің пайызы өте жоғары қазіргі кезде. 14-18, кей кезде 20%-ға дейін кетеді. Онымен біз кәсіпкерлікті дамыта алмаймыз. Сондықтан да осы несиенің пайызын, жылдық пайызын түсіру мәселесі осы бағдарламада қарастырылу керек. Одан кейін мына біз бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорын құруды жаңағы биыл аяқтаймыз. Енді осы қордағы халықтың ақшасын біз тиімді пайдалануымыз керек. Жалпы оның сақталуын қамтамасыз етуіміз керек, және оның пайдасында халық көру керек. Және сондықтан да осыны жаңағы зейнетақы, бірыңғай зейнетақы қорындағы қаражатты қай салаға, қандай жаңағы жобаларға салынады, ол ашық түрде жүзеге асырылу керек. Міне осындай мәселелерді жалпы қаржы секторында бағдарламасында біз қарастыруымыз керек. Енді сонымен қатар мына қазіргі кездегі мына шағын қаржы ұйымдары бар, құрылып жатқан несие серіктестіктері бар, құрылып жатқан осыларды да қаржыландыруды қолға алуымыз керек. Осыларды, өйткені тек қана банкке біз қаржыны беретін болсақ, мысалы олар өздерінің жаңағы мүдделерін көздеп жоғары пайызбен береді. Ал енді шағын несие ұйымдарына беріп біз белгіленген бір пайызды ғана көрсететін болсақ, сол арқылы біз жаңағы шаруа қожалықтарын, шағын және орта бизнесті дамытуға біз атсалысамыз. Міне осындай мәселелерді шешетін болсақ, мен ойлаймын, Қазақстанның даму одан әрі жақсарады деп. Түсінікті, жаңа сөз араңызды айтып кеттіңіз, шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға байланысты мәселелерді. Жалпы сіз бұрында осы кәсіп саласымен етене таныссыз, сондықтан сұрағым келіп отырған осы шағын және орта бизнесті дамыту мәселесінде қандай нақты жұмыстар жасалу керек? Жалпы мына шағын және орта бизнес біздің экономикамыздың дамуының негізі бағытына айналу керек. Оны елбасымыз жолдауында жақсы айтты. Шағын бизнесті мына отбасының, яғни негізгі құндылықтарына, деңгейдегі негізгі құндылықтарына, дәстүріне айналдыруымыз керек. Яғни әкеден балаға ары қарай жалғастырып әкету керек деген сөз. Бұл өте жақсы бастама. Осыны біз қолға алып қолдау жасауымыз керек. Енді мен осы депутат болғанға дейін бизнес саласында 14 жыл жұмыс істедім. Енді бизнес саласы өте бір қиын сала. Оны әрбіреу барып, міне осыны бастап, ары қарай дамып кете алмайды. Оған негізінен қажырлы еңбек керек, жұмыс істеу керек, күні-түні еңбектену керек. Сонан кейін ешкімді алдамай, өз жұмысын біліп, жаңағы салығын дұрыс төлеп, ары қарай жаңағы жұмысын дамыту керек. Енді қазіргі кезде шағын және орта бизнесті дамытуға мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп жатыр, бірақ болашақта тағы да қолдауды біз жақсартуымыз керек. Негізгі мәселелер бұл жерде мына банктен берілетін немесе қаржы ұйымдарынан берілетін несиелерге байланысты. Яғни мына шағын және орта бизнес шаруа қожалықтарының сұраныстары қазіргі кезде толық жаңағы қамтамасыз етілмей отыр. Мен ойымша үкімет мына осы шағын және орта бизнесті дамытуға байланысты жалпы мына кәсіпкерлікті дамыту үшін берілетін несиенің жылдық пайызын 4-5%-дан асырмау керек. Егер одан көбейіп кететін болса, оны бизнес немесе кәсіпкерлікпен ары қарай оны жалғастырып алып кетеді деп айтуға ондай бізде мүмкіндік жоқ. Арзан ақша болу керек дейсіз ғой, деймін. Арзан ақша болу керек және ол ұзақ уақытқа берілу керек. Кем дегенде 4-5 жылға берілу керек міне. Сонан кейін қаржы жағын шешетін болсақ, ары қарай кәсіпкерлер де жұмыс істейді. Олар мысалы инфрақұрылым, жаңағы мысалы шаруа қожалықтары болатын болса, ол су мәселесі бар, жол мәселесі бар, электр жарығы бар. Осыларды шешіп беруге жалпы қолдау көрсетілу керек. Яғни қолайлы жағдай жасауымыз керек. Сонымен қатар мына қазіргі кезде мына тарифтердің жылдан жылға өсуі жаңағы көбейіп келе жатыр. Бұл да бизнесті тежейтін бір фактор ғой. Мына шағын және орта бизнесті олар кәсіпорындардың қатарына қосады да, солармен бірдей тарифті қойып қояды. Сондықтан шағын және орта бизнеске жеке тариф болу керек, ол жеңілдетілген тариф болу керек. Және мына тарифтерді ол өсірмеу керек мысалы. Және инфляция мөлшерімен ғана есептеу керек деп мен ойлаймын. Сондықтан да бұл жерде қордаланған мәселелерді шешуге толық мүмкіндік бар. Қазіргі кезде біздің елімізде бизнестің жол картасы бойынша мына шағын және орта бизнесті жалпы кәсіпкерлікті қолдауға қаражат мемлекет тарапынан
бөлінді. Мысалы, жаңағы банктен несие алатын болса, оның несиесінің бір бөлігі жаңағы мемлекеттің есебінен жабылып жатыр. Одан кейін, егер де несие алатын кезде өзіне кепілдігі болмайтын болса, оған жаңағы атқарушы орган тиісті кепілдік беріп, оған несие алуына қолдау жасалып жатыр. Оның кейін мына инфрақұрылымдарды қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Міне осы жұмыстарды біз жандандыруымыз керек. Өйткені елге керегі қазіргі кезде қолайлы жағдай жасау халыққа. Ол халық бізде еңбекқор, жақсы жұмыс істейді. Тек қана оларды ешқандай да жаңағы оларға бюрократтық жолға жаңағы көрсетпей, оларға қарсы бюрократиямен тежемей дейсіз. Әкімшілік жаңағы кедергілерге олар апармай, оларға жағдай жасауымыз керек. Одан кейін мына біреу бизнеспен айналса, елді мекендерде, мысалы аудандарда, қалаларда, оған мына атқарушы органның өкілдері келеді, маған анандай көмектес, маған мынаны жасап бер, немесе мынаған демеушілік көмек көрсетіп жатыр деп жатуы керек деп кей кезде айтып жатады. Менің ойымша олай болмау керек. Адам өзі жұмысын жандандырып жатса, кәсібі жүріп жататын болса, ақшасын тауып жататын болса, ол сол өндірге өзі де көмектеседі. Оны қайта-қайта артынан анаған көмектес, мынаған көмектес деп оған кедергі келтірмеу керек деп мен ойлаймын. Осы жағына біз қатты көңіл бөлуіміз керек жалпы. Түсінікті. Нұртай Салихұлы, енді жаңа ғаламтор арқылы бізге сұрақ келеді деп айттық, соның біреуі түсіпті. Шағын және орта кәсіпкерлік инновациялық кәсіпорындар аясында даму тиіс деген мәселе көтерілді жолдауда. Сондықтан кәсіпкерлік пен инновация салаларын қалай қабыстырамыз өз ұсынысыңыз деп. Жалпы менің ұсынысым, шағын және орта бизнес, шағын бизнесті дамытқан адамдар оны орта бизнеске айналдыру керек. Ол жол елбасымыздың жолдауында айтылды. Міне осы бағытты біз жалғастыруымыз керек. Одан кейін мына орта бизнестен ірі бизнеске ары қарай жол ашуды қарастыруымыз керек. Содан кейін олар бәрі бірігіп өздері кәсіпорын, ауыл шаруашылық өнім өндейтін кәсіпорын құратын болса, оған тиісінше несиені бөліп беріп, жаңа технологияларды сондай кәсіпорындарға алып келуіміз керек. Мысалы, әлемде көп қой шығарылып жатқан жаңа өнімдер шығаратын, жаңа құрал жабдықтар бар, жаңа технология, сол жағымен біз қамтамасыз етуіміз керек. Ал енді соны істейтін болсақ, онда жаңағы кәсіпкерлердің де өзінің ынтасы болады соған дейін. Мынау өзінің өнімдерін соларға беру арқылы жаңағы жақсы товарлар шығаруға мүмкіндік болады. Қазіргі кезде мысалы елді мекендерді біз көп аралаймыз, ауылдарға көп барамыз. Көбінесе мысалы ауыл шаруашылығында жаңағы ауыл шаруашылығының өнімдерін өндіретін жаңағы бізде кәсіпорындар жоқтың көзі. Мысалы жүні бар, оның мысалы терісі бар, оны өңделмейді. Бізде өңдейтін кәсіпорындар жоқ. Міне осыларды неге біз қолға алмасқа қазіргі кезде осы жолдау көлемінде? Міне осы мәселелерді шешуіміз керек. Егер осы мәселелерді шешсек, оның кейін жаңағы ет шығарады, оларға қайда апаруын, қай жерге тапсыратынын да олар білмейді. Мысалы алыс жол, сондықтан да оларды да ұйымдастыратын жалпы осындай, мен ойлаймын, жаңағы ұйымдар болу керек деп жаңағы кәсіпорындар. Сондықтан да міне осы мәселелерді қолға алып шешетін болсақ, ол шешілетін мәселелер, ол бизнестің дамуына жағдай жасалынады. Ал бизнес дамып жатса, адамдардың да әл-ауқаты артады, жұмыс орны ашылады. Оларға дұрыс жалақы беру мәселесі. Иә, еңбек өнімділігін арттыру мәселесі жолдауда негізгі мәселелердің бірі ғой. Ал осы салада біз экономиканың қай саласына иек арта аламыз? Жалпы бізде экономикада мына ірі кәсіпорындардың қасында жалпы шағын орта бизнесті дамыту өте бізде топтастыру керек, өте қолайлы қазіргі кезде. Осы жағынан біз осы жағына басар назар аударуымыз керек. Өйткені қазіргі кезде мына сол ірі кәсіпорындарға жұмыс істейтін жаңағы оларға қызмет көрсететін кәсіпорындардың да саны көбейсе, ол да жақсы, ол да біраз экономикаға көмек болады. Нұртай Салихұлы, кешкілік уақытта біздің хабарымызға қатысқаныңызға алғыс айтамыз. Осы жолдаудағы міндеттерді орындауда мін болмасын деген, бәріміз бірігіп орындаймыз деп мен ойлаймын. Рахмет сізге. Қадірменді телекөрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.